Мен Инга Иманбаймын. Біз тікелей эфирді Жанболаттың аккаунтынан тұрмын. Жанболатты дәл қазір Қарасай аудандық РУВД-сына күшпен 20-30 полиция қызметкерлері алып кетті. Біз оның артынан бара жатырмыз. Барлық журналистерді, құқық қорғаушыларды, барлық жақтастарымызды Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге шақырамыз. Дәл қазір ол Қаскелең қаласы. Айгерім, адресі қандай? Адресі қандай, аға, айтыңызшы? Абылайхан көшесі. Абылайхан көшесі. Қаскелең қаласы, Абылайхан көшесі. Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына. Дәл қазір біз Қарасай аудандық сотына келген жерімізде алып кетті. Бір 20-30 полиция қызметкерлері болды. Жанболат Мамайды бір оны, Нұрбол Байтерековті, ол да Демократиялық партияның бастамашыл тобының мүшесі, бір оны ұстап, қазір Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына жеткізді. Жоқ, жоқ, менде. Қазір біз ішкі істер басқармасына жетеміз. Асхат аға Жанболатты алып кетті. Жанболат Мамайды дәл қазір алып кетті Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына. Және Нұрбол Байтерековті Қарасай аудандық әкімшілік сотында дәл қазір Жанбол Рахматулланың соты жүріп жатыр. Біз Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келдік. Айгерім, ұстай тұрмыш, мен корочкаларды шығарамын. Саламатсыз ба? Сіздерге қазір адамдар да алып келді. Корочка. Қазақстандағы адам құқығы жөніндегі бюро. Қазір сіздерде... Сіздерде адамдарды жеткізді, біз бақылаушы ретінде келдік. Біз құқық қорғаушы ретінде келдік. Жоқ, усилим вариант не жене. Неге усилим? Усилим не үшін? Не үшін? Тоқтай тұрыңыз. Дәл қазір... Машинен өткізді беріңіз, шырып кетсін. Дәл қазір біздің жақтастарымызды осы жерге алып келді. Жоқ, все, болды түсіндім, қазір бастықтар шығады, бәрін түсіндіреді. Жоқ, бастықтар шығады, түсіндіреді емес. Смысл? Почему усилено? Там начальство выйдет, дам вам маску, все кому-то. Вот сейчас мы здесь митинг устроим. Хотели, чтобы мы не устраивали там завтра. Вот сейчас все люди здесь соберутся и здесь мы устроим. Жанболатты қай көлікке салған есіңізде ме? Әлде кіргіз кеттім ау жа. Анандай бір үлкен машина. Ани, вон видишь, вон там. Большая, которая. Уайзик. Сіздер бізді неге кіргізбейсіздер? Мен сізге көрсетіп тұрмын ғой. Мен құқық қорғаушымын. Қазақстандағы адам құқығы жөніндегі бюро. Басшылар сізге түсіндіріп айтады, не үшін алып келгенін, қалай алып келгенін, кімді алып келгенін. Жоқ, бізге білу керек. Сіз данный момент кірмейсіз. Неге? Неге кірмеймін? Қазір басшылар шығады сізге бәрін. А с чего вдруг усиление? Причина. Дәл қазір
Дәл қазір біз Қарасай аудандық ішкі істер басқармасының алдында тұрмыз. Біз барлық құқық қорғаушыларды, журналистерді осы жерге келіп, Жанболат Мамайға қолдау көрсетуге шақырамыз. Дәл қазір Жанболатты осында алып келді. Әйгерім, попробуйте зарядку. Ана магазинге барпа. Да, давай. Өйткен Қалиев қазғандау керек. Блин, у тебя нет зарядки с собой вообще какой-нибудь, любой? Потому что все в ноутбуке осталось там. Ты этот... В общем, смотрите, я ее здесь оставляю, чтобы с ней ничего не случилось, она беременна. Дәл қазір бізді кіргізбей тұр. Тағы да қайталап айтамыз. Қаскелен қаласы, Абылай хан көшесі. Адресі қандай? Адресі қандай? Қарасай аудандық ішкі істер басқармасы. Адресі қандай? Абылай хан? Қаскелен қаласы. Қаскелен қаласы. Абылай хан көшесі. Қаскелен аудандық ішкі істер басқармасы. Дәл қазір бізді кіргізбей тұр. Жанболат пен, Жанболат мамай мен. Жанболат мамай мен. Нұрбол Байтерековті жаңа ғана осында алып келді. Барлық қорғаушыларды, журналистерді Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге шақырамыз. Тыныш емес, есет жүгініс. Жанболаттың аккаунтынан эфир жүргізіп тұрған бұл Инга Иманбай. Жанболатты жаңа ғана 10-20 полиция қызметкерлері күш қолданып алып кетті полиция басқармасына. Мені кіргізбей тұр. Бүгін сағат 6-ның шамасында Жанбол Рахматулланы алып кеткен болатын. Оны Қарасай аудандық сотында қазір соты, әкімшілік сотта соты жүріп жатыр. Біз сол сотқа келген жерімізден Қарасай аудандық әкімшілік сотының алдынан Жанболат мамайды Нұрбол Байтереков тұстап алып кетті. Дәл қазір Жанболатты Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына алып кірді. Біз осындамыз.
Я YouTube-тағы тікелей эфир үзіліп кетті, себебі менің қолымдағы телефонды жұлып, полиция қызметкерлері күш көрсетті. Дәл қазір барлық журналистерді, барлық құқық қорғаушыларды, барлық жақтастарымызды Жанболат Мамайды ұстаған Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге шақырамыз. Бұл бассыздыққа, бұл бассыздық кезінде Жанболатқа қатысты сіздерден көмек күтеміз. Бастықтарыңыз шыға ма, шықпай ма, бізге түсіндіре ма? Жаңа адамдарға іштеңе көрсетпестен, түсіндірместен адамдар дұрлап алып кеттіңіздер. Енді оған жауап беретін бір адам бар ма? Кім? Немесе мені кіргізіңіздер. Тағы да қайталап айтамын, біз Қаскелең қаласы Абылайхан көшесіндегі Қарасай аудандық ішкі істер басқармасындамыз. Дәл қазір барлық жақтастарымызды, барлық қолдаушыларымызды, барлық құқық қорғаушыларды және журналистерді Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге шақырамыз. Жанболат Мамайды қолдауға шақырамыз. Бізде күшейтілген режим деп мен кіргізбейді. Онымен қоса қазір жауап береді деген басшылығы әлі шықпай отыр. Алматылықтар, қолдаушылар, біз сіздерді күтеміз. Жанболатқа сіздердің көмектеріңіз керек. Біз Қарасай аудандық ішкі істер басқармасындамыз. Қаскелең қаласы Абылайхан көшесінің бойында. Сонымен адамды не үшін ұстадыңыздар? Жауап беретін бар ма? Қайда басшылығыңыз? Басшылығыңыз қайда дейді? Қашан? Онда мені кіргізіңіз. Мен сіздерге айтып тұрмын ғой, Қазақстандағы адам құқығы жөніндегі бюро. Мен де сізге түсіндіріп тұрмын. Сізге бәрін түсіндіріп айтамын. Басшылығыңыз қайда шықсын. Адамды сіздер көпке көріне 10-20 жабылып қылмыскер құсап алып кеттіңіздер. Енді жауап беретін адам бар ма? Жауап беретін адам бар ма деймін?
Бүгін сағат 6-ның шамасында Қазақстанның демократиялық партияның бастамашыл тобының мүшесі Жамбол Рахматулланы Алматы қаласында 20-30 полиция қызметкері алып кеткен болатын. Енді Жамболды Қаскелен қаласындағы Қарасай аудандық. Если вы приедете, они вас тоже задержат. Пускай приедут. Да? Да, ладно, пускай все едут. Все едут, давайте. Все, все, вот, все 50 человек. Все, Жарский, Астанинский, все выезжайте. Все, давайте. Жамбул Рахматулланың әкімшілік сотына келген жерімізде, Қарасай аудандық әкімшілік сотының алдында тура бір қауіпті қылмыскерді террористі ұстағандай 20-30 полиция қызметкер келіп, Жанболат Мамайды тарпа бас салып алып кетті. Дәл қазір ол Қарасай аудандық ішкі істер басқармасында. Мамай сейчас находится в Карасайском районном РУВД, город Каскелен, улица Аблайхана. Его задержали перед административным судом города Каскелен, куда мы приехали поддержать члена организационного комитета Демократической партии Жамбола Рахматулу. Прямо перед зданием суда Жамбулата, как опасного преступника, террориста, задержали 20-30 полицейских. Они крутили ему руки. Я начала эфир. Они стали крутить мне руки. Я не знаю, этот эфир смогла закончить, не смогла. Но там на кадрах было видно, что на Жамбулата напали 20 полицейских, 20 человек, крутили ему руки. Сейчас он находится в Карасайском районном РУВД, город Каскелен, улица Аблайхана. Мне сейчас никакую информацию не дают. Мы якобы ждем какого-то начальника, который должен объяснить, куда и зачем с применением сил увезли Жамбулата. Мы всех правозащитников, журналистов и сторонников Демократической партии и Жамбулата Мамая призываем прийти и поддержать сейчас. Я опять повторю адрес. Это город Каскелен, улица Аблайхана, Карасайская районная РУВД. Барлық журналистерді, құқық қорғаушыларды, жақтастарымызды дәл қазір Қаскелен қаласы Аблайхан көшесінде орналасқан Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге шақырамыз. Жамбулат Мамайды демократиялық партияның барлық жақтастарын дәл қазір Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келіп, Жамбулатты қолдауға шақырамыз. Дәл қазір Қаскелен қаласындағы әкімшілік соттың алдында Жамбулат Мамайды 20-30 полиция қызметкері тура бір қылмыскерді террорист ұстағандай жабылып, күш қолданып ұстап алып кетті.
Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына алып келді. Бұл Қаскелен қаласы. Оқымаған білімсіз адамдарды қорқытпақшы да. Қарасай аудандық ішкі істер басқармасы Қаскелен қаласы Абылайхан көшесінде орналасқан. Біз дәл қазір барлық жақтастарымызды, Демократиялық партияның жақтастарын, Жанболат Мамайдың жақтастарын, Жанболаттың заңсыз ұсталуына наразылық ретінде дәл осы жерге келіп, Жанболаттың бостандығын талап етуге шақырамын. Бастығыңыз қайда, түсіндіретін адам қайда мында? Қашан шығады? Уақыты бар ма оның? Айталасыз ба, қанша уақытта шығатын? Болмаса мені кіргізіңіз. Қан шығарсыздар. Адамды көпе көрінеу жабылып алып кеттіңіздер. Ен неге жауап бермейсіздер? Кім жауап береді? Жауап бере ма біреу? Жауап береді. Қашан шығады? Кеткен адам жауап береді ма? Кім алып кетті? Біз кім алып кеткенін де білмейміз. Тура бандиттар құсап алып кетті ғой. Менің қолымды қайырды. Ол үшін жауап береді әлі. Менің қолымды қайырған үшін жауап береді. Менің қолын қайырған үшін жауап береді. Қайда бастығыңыз? Қайда? Қашан жауап береді? Келі эфирдамыз. Жанболат Мамай әлі Қаскелен қаласындағы Қарасай аудандық ішкі істер басқармасында тағы да қайталап айтамыз. Барлық журналистерді, құқық қорғаушыларды, жақтастарымызды дәл қазір Қаскелен қаласы Абылайхан көшесінде орналасқан Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге Жанболат Мамайды қолдауға шақырамыз. Сіздер мен кіргізесіздер ма, жоқ па, жауап бересіздер ма, жоқ па? Сіз шығады сізге, мен сөйлеп отырмын. Кім шығады? Қашан шығады? Қашан жауап береді? Сіздер мен күйеуімді алып кеттіңіздер. Каскеленская, Карасайская РУВД, город Каскелен. Здесь задержан Жанболат Мамай. Мы призываем всех журналистов, правозащитников, сторонников Демократической партии и Жанболата Мамая
прийти в Карасайское РУВД и поддержать его. Город Каскелен, улица Аблайхана, Карасайское районное РУВД. Сейчас Жамбулат там содержится. Его как преступника 20 полицейских задержали. Крутили ему руки, крутили мне руки. Мы всех вас здесь ждем. Мы ждем поддержки. Жауап бересіз ба? Жоқ па, қашан шығады бастығыңыз? Кім жауап береді маған? Жаңа 10-20 келіп қолын қайырып алып кетті. Кім жауап береді ол үшін? Жауап беретін адам бар ма? Бар ма деймін жауап беретін адам? Дәл қазір телефонның қуаты өшуі мүмкін, сондықтан мен тағы да қайталап айтамыз. Біз Қаскелен қаласы Абылайхан көшесінің бойында орналасқан Қарасай аудандық ішкі істер басқармасындамыз. Осы жерге Жанболат Мамайды қазір ғана алып келді. Оны 10-20 полиция қызметкері тура бір қылмыскерді ұстағандай алып келіп, дәл қазір бізді кіргізбей, ешқандай сұраққа жауап бермей тұр. Біз Қарасай аудандық ішкі істер басқармасындамыз. Жанболат Мамай әлі іште, Жанболат Мамаймен бірге алып кеткен Нұрбол Байтерековті қазір жіберді. Сізді жіберген кезде не деп айтты? Мен жібергенде жаңа түсініктеме жазып бердім. 4-5 жаңағы құзырлы органнан полковниктер келді. Түсініктеме жаздырды. Сұрақтар сұрады. Оның алдында адвокат отырды. Адвокат отыр. Сол адвокатпен шығып кетер деді. Жаңа сыртқа шықсам, адвокаттың келмеген әлі сол кезде білдім. Яғни сізге адвокат келді деп алдады, иә? Қазір бірге екеу следовательдің алдында допрос жасап жатыр видеокамерамен деді. Олар бірінші этажда отырды, бірінші қабатта. Мен екінші қабатта отырдым. Полковниктің кабинетіне кіріп алып, 3-4 адам допрос жасап, түсініктеме жазды. Дәл қазір көріп тұрғандай, дәл қазір Жанболатпен бірге ұстап алып кеткен жақтасын жіберіп, Жанболатта адвокат бар, Жанболат адвокатпен бірге шығады деп алдаған. Бірақ адвокат Жанболаттың қазір 5 минуттың көлемінде болады, адвокат әлі кірген жоқ. Жанболатқа қатысты ешқандай түсініктеме. Сіздің бастығыңыз шықпай ма? Түсініктеме бермей ма бізге? Жанболат Мамайға қатысты. Бір сағат болды ғой шығады дегеніңізге. Жанболат Мамайға қатысты бізге қазір ешқандай түсініктеме бермей тұр. Тағы да қайталап айтам, барлық журналистерді, барлық құқық қорғаушыларды, барлық жақтастарымызды дәл қазір осы Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына Абылайхан көшесінің бойындағы келуге шақырамын, Қаскелен қаласына. Сіздерге Жанболаттың көмегі керек. Дәл қазір бірге алып кірген жақтасын. Жанболатта бәрі жақсы, оған адвокат келді деп алдап шығарып жіберген.
ал Жанболаттың өзін шығармай отыр, бізді кіргізбей отыр, ешқандай түсініктеме бермейді. Сіздің бастықты бір сағат бұрын келіп түсініктеме береді деп едіңіз ғой, қайда бастық? Береке. А, мында қазір құқық қорғаушылар келіп атыр. Ерлан аға, айта еңге имам бұл. Аха, қалайсыз. Міне бізге құқық қорғаушылар келіп атыр. Қазір адвокат Жанар Балғабаева келет, 2-3 минут. Сіз не айта аласыз? Қаным мен түсінбей қалдым, но бір ғана. Қандай сылтама мен ұсыныс? Ештен айтқан жоқ, повестка берген жоқ. Жоқ. Қандай айып, мен міне деп өйлер. Ештеңе айтқан жоқ, ешқандай түсініктеме берген жоқ, күш қолданды. Шынымен енді мына адам деген мал емес қой, сүйреп, бұрап деген секілді алып барып қазір адвокат келсін, бұйырып беріңіз. Аха, дәл қазір құқық қорғаушы Ерлан Қалиев келді. Біз адвокатты күтіп тұрмыз. Еще раз повторю, сегодня задержали Жанболата Мамая, лидера инициативной группы по созданию демократической партии. Он доставлен в Карасайское РУВД города Каскелең. Нам не дают никакой информации. Уже час ссылаются на начальника, который должен дать нам хоть какую-то информацию по Жанболату. Но его все еще нет, нас не пускают, не дают никакую информацию. Мы призываем всех журналистов, правозащитников и сторонников демократической партии, сторонников Жанболата Мамая, прийти и поддержать Карасайское РУВД, город Каскелең, улица Аблайхана. Дәл қазір барлық демократиялық партияның жақтастарын, Жанболат Мамайдың жақтастарын Қаскелең қаласы Абылай хан көшесінде орналасқан Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге Жанболат Мамайды қолдауға шақырамыз. Бізге ешқандай ақпарат бермей тұр. Сонымен бастығыңыз шыға ма, бізге ақпарат бере ма? Бастығыңыз шыға ма, ақпарат бере ма? Бұл ағас, телефонымыз зарядкасы болса, Арсбек аға біздің барлығына звандаңызшы. Адвокат звандаған жоқ па? Не болса да бірге соны жүріміз. Міне, не, 5 минут қалды деген. Қай басты негізінде ол Жанболат ұстады? Бір сағаттай болып қалды. Азарлық бар ма дедім, үшінде келді, үшінде. Адвокат жоқ, қайда қайда? Және келді жоқ.
Я без на адвоката килежат. Что, Жанар келмеден? Я Жанар. Алдап шығар жерген ғой. Жамбулатсыз шықпайым деген ғой, сөйтсе алдап шығар жерген. Шықпайым деп айттым да. Жамбулат мамай, бауырымсыз шықпайым дедім. Сөйтсем адвокат келу керек, адвокат дегенде шығам дедім. Сөйтсем жоқ, адвокатым келді. Ішінде бірге отыр. Сөйтсем жас болғанда бірге шығады деп, мен шығар қалыпта. Енді мәжбүр далаға шығып біліп отырмын. Қас не болса да адвокаттың келуін кіруін күтеміз. Бір сағат болды, қазір бастық шығып сізге түсіндіреді, бастық шығып түсіндіреді деп түсіндірмей тұр. Ешкім шықпайды, ешқандай ақпарат бермейді. Зам бойынша да ол жоқ, Жанбала деген онда бір оқ қой. Мен сізге ол родственникам должны уведомить на каком основании, что за. Енді қазір адвокат кіргенде білеміз барлығын. Жоқ, ол адвокаттың алдында оны айтып тастады ғой, бір сағат ішінде. Қазір адвокат келу керек, адвокат жолда. Тағы да қайталап айтамын, Жанболат мамай дәл қазір Қаскелең қаласындағы Абылайхан көшесінің бойында Қарасай аудандық ішкі істер басқармасында біз барлық демократиялық партияның жақтастарын, Жанболат мамайдың жақтастарын, құқық қорғаушыларды, журналистерді Жанболатты қолдауға осында келуге шақырамыз. Бірге келдің ғой деймін? Иә. Біз бірге келген жоқпыз, бізді тастап кетті ғой, бізді жұмпап үйден тастап кетті, мен Жанболат айтқан соң тастап кетті. Екеуміз бөлек келіп таксимен атынан. Осы жерде оқыңыз, сонда түсіндіріңізші, қалай осында болды? Қайдан қонған соң? Қазір Жанар келді, адвокат. Жанар, біз тікелей эфирдамыз. Жанболатқа кіресіз ғой, қазір? Да, да. Аха. Сіз мына кісілер ешкімді кіргізбей тұр, айтыңыз адвокат екеніңізді. Дәл қазір Жанболаттың адвокаты Жанар Балғабаева келді. Адвокатты кіргізу керек. Что? Только что позвонили, сказали, сейчас выйдет. Кто-то выйдет ко мне, да? Это да, по моей просьбе, типа. Мне нужно подойти к столу, я буду готовить документы. Мен адвокатпен бірге барам. Мен адвокатпен бәрін сізге түсіндіріп айтады. Жоқ, мен адвокатпен бірге барам. Видеосъемка жасасына кірсіне. Адвокатпен бірге барам мен. Пожалуйста. Адвокат шығады сізге, бәрін түсіндіріп айтады. Не үшін? Қалай болды? Сколько баш часов? Нет, ну это прям конкретное нарушение прав человека. Вот так вот. Это похищение называется. А просто, делаете, просто берут и забирают ни повестки, ничего. Не, ну это постоянно же делают. Просто вы сегодня столкнулись, постоянно же делают. Да нет, я не сегодня столкнулась, но просто, блин, побеспредел. Адвокат-то. Адвокат Жанар Балғабаева келді. Мен кіргізбей тұр түсіруге. Қазір менің телефонның қуаты бітейін деп атыр, сондықтан дәл қазір
Қаскелең қаласындағы Абылайхан көшесінің бойында орналасқан Қарасай аудандық ішкі істер басқармасында біз барлық демократиялық партияның жақтастарын, Жанболат Мамайдың жақтастарын, журналистерді, құқық қорғаушыларды осында келуге Жанболат Мамайды қолдауға шақырамыз. Адвокат енді ғана кірді, адвокатты Жанболатқа жібермей ме, біз осында күтеміз барлығымыз. Мен қазірше эфирді өшіре тұрамын, телефонымды қуаттауға. Адвокат кірді, адвокат қайта шыққанда, немесе Жанболаттан қандай да хабар болған кезде, біз қайтадан эфирге шығамыз. Халқым, елім, мына Жанболаттай азаматты елдің жүгін көтеріп жүріп жатқан. Сондықтан халқым, елім, елдің жүгін көтеретін жігітті қолдап келіңдер, мында жиналыңдар жылдамырақ, келіңдер, келіп отырмыз, мен Астанадан мен келіп тұрмын, келіңдер. Келіңдер, келіңдер, жиналыңдар халқым, жиналыңдар, келіңдер. Жақын жердегілер тезірек. Алматының халқысы. Саламатсыздар, Алматының халқысы, біз жан-жақтан жиналып отырмыз, Тараз қаласы, Маңғыстау облысы, жан-жақтан келіп отырмыз, келіңіздер. Жамбыл бауырымызды шығарайық бәріміз. Жан-жақтан салам алып келіп отырмыз, бауырымызға алып келіп отырмыз. Жанболат әлі де Қарасай аудандық ішкі істер басқармасында, Қаскелең қаласында біз барлық құқық қорғаушыларды, журналистерді, демократиялық партияның Жанболат Мамайдың жақтастарын осында келуге қолдауға шақырамыз. Дәл қазір Жанболаттың әр қалалардан келген жақтастары осы жерге жиналып отыр. Біз Жанболат әлі келе жатыр. Келе жатыр. Әлі келе жатыр. Машиналармен мен такси жалдап келдік. Ан тағы да кеп түсіп жатыр. Біз әлі көбейеміз. Көбейе қаласама. Қарағанды. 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 Жанболат Мамайдың жақтастары осында жиналып жатыр. Дәл қазір біз Қарасай аудандық ішкі істер басқармасында мыз Жанболат Мамай әлі де осында. Дәл қазір Жанболат Мамайдың жақтастары Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына жиналып жатыр. Жанболат Мамай әлі де іште. Жанболат Мамай әлі де іште. Оған кіргізбей жатыр. Жанбол әкімшілік сотта оны неткен шығар, қанша сутка бергенін білмейміз. Біз сол Жанболдың сотына келген жерде, әкімшілік соттың алдында осы Қарасай аудандық Жанболатты алып кетті. Оны 20-сы эфирді білмейм, көрінді ма, көрінбеді ма, өйткен эфир жүргіз ватқанда менің қолымды қайырып сүйтті. Біз оны көрдік оны. Бір 10-20-сы. Міне Жанболаттың жақтастары Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына қазір жиналып жатыр. Я көп деген жігіттер келіп жатыр. Я. Қаншадан да жиналып жатыр. Машина келеді, келеді. Қазір күтеміз, келеді.
Қаз Жамболаттың жақтастар жиналып атыр. Біз Қаскелен қаласындағы Абылайхан көшесінің бойындағы Қарасай аудандық ішкі істер басқармасындамыз. Барлық демократиялық партияның жақтастарын, Жамболат Мамайдың жақтастарын, құқық қорғаушыларды, журналистерді осында келуге шақырамыз. Жамболатты әлі жібермей отыр. Жамболаттың жақтастары осы жерге жиналып жатыр. Адвокатты кіргіздіңіздер ма? Адвокат кірді ма? Адвокат ішінде емес. Сөйлесіп отыр ғой. Жанар! Аяқ ауырдың ана, қыспан, аяқ ауырдың саған де. Аяқ ауырдың саған, қыспан. Жанар! Жанар! Жанар, бұрас, пустейдік Жамболату! Аяқ ауыр деймін, аяқ ауыр деймін, ей! Жүрексіз бәле! Қорғаушы, журналист неге кіргізбесіздер? Дұңғанда мен қосын қайда болсын, неап бүрсін әйелдің қойып өтіп. Соны айтам. Аяқ ауырды айтып тұрмын мен саған? Мен жұқсы, намыс бар ма? Дұңғанда сияқты төбіне істеп. Неге итермеймін? Дұңғанда сияқты сараған. Итермет түгір. Скажите, по какому поводу вас не допускают? Әйелдің кірісіне. Әйелдің тек қобарып қаймай кірісіне. Дәл қазір Жамболат Мамайға адвокатын кіргізбей тұр. Дәл қазір Жамболат Мамайға адвокатты заңсыз кіргізбей атыр. Адвокаттың кәсіби қызметіне кедергі жасап атыр. Дәл жаңа ғана эфирде Жанар Балғабаева болды, Жамболаттың адвокаты. Ол келіп тұр, оны Жамболатқа кіргізбей жатыр. Бүкіл аяғына еметтер бәрі шешіп қасын деп. Ұмайларын тастап кетіп қалмайсыңдар мына тұрған жерде. Участковые сотрудники Карасайского РУВД воспрепятствуют адвокатской деятельности Жанар Балгабаевой. Адвокат Жамболата Мамая Жанара Балгабаева здесь, но ее не пускают к Жамболату. Алматы халқы жақын жердегі, неге жиналмай жатыр, неге жиналмайды, неге келмейсіңдер? Иә, жолдың бәрі құрып қойды. Міне Жамболаттың жақтастары жиналып жатыр. Алға қазақстан! Жамболаттың жақтастары жиналып жатыр. Жамболаттың өзі іште, адвокатын әлі кіргізбей тұр. Соны айттам, ұлтудық деді қой. Азайттың басы дәрі. Сендердің ұлтаттың деп шешелерің қалжа деді.
Жанар, сізді кіргізді ма? Өзі талағы ғой, суық ғой, айыр боласы ғой. Айыр боласы ғой, айыр ғой, кірсін да? Сен қобарды салмайды ғой, сен перерез емес қой. Ей, дүрме, ей, дүрме, дүрме деп сағады. Ей, қойыңдар, ей, қой, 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 қой. Ей, ұздар, қойыңдар, ей. Ұздар, қойыңдар, ей. Кер, кер, кер. Жанар! Жанар, скажите, мы в эфире? Адвоката Жамбулата Мамая не пускают. Адвоката не пускают к Жамбулату Мамаю. Жанара Балгабаева не может добиться. Воспрепятствует ее адвокатской деятельности. Мына адвокатты кіргізбей тұр. Бір сағат болды кіргізбей тұр. Инга, вам сейчас нужно будет написать заявление в дежурную часть о совершенном преступлении 414 Уголовный кодекс, воспрепятствие, отказ предоставления информации уже достаточно для того, вот, чтобы... Жена же сейчас жена я... Жена нет, вы от своей, вы же родственница. От своей... Мені Жамбулат Мамайдың жақтастары жиналып жатыр. Дәл қазір. Келіп жатыр. Адвокатын әлі де Жамбулатқа кіргізбей жатыр. Адвокат кіргізбей тұр. Жамбулат Мамайдың жақтастары жиналып жатыр. Есік ашқыштар ашсындаршы есікті. Тағы қайталап айтамыз. Біз Қарасай аудандық ішкі істер басқармасындамыз. Қаскелең қаласы Абылай хан көшесінің бойында орналасқан. Дәл қазір осында Жамбулат Мамайдың және Демократиялық партияның жақтастары жиналып жатыр. Біз барлық құқық қорғаушыларды, барлық журналистерді, Демократиялық партияның және Жамбулат Мамайдың жақтастарын дәл қазір Қарасай аудандық ішкі істер басқармасына келуге, оны қолдауға шақырамыз. Біз дәл қазір мен телефонымды кішкене зарядтауым керек. Ең соңғы ақпарат, Жамбулат әлі де іште, жақтастары жиналып жатыр. Адвокатты Жамбулатқа кіргізбей тұр. Біз барлық демократиялық партияның жақтастарын, құқық қорғаушыларды, журналистерді, Жамбулат Мамайдың жақтастарын осы жерге келуге, Жамбулат Мамайды қолдауға шақырамыз. Бостандық! Бостандық! Жамбулат Мамайға бостандық!
Қыздары мен қыздары болмаңдар. Біз қазақ деген елміз болмаққан. Бірақ та ешкімді намысымыз таптатпаған. Басымыздан сөз асырмаған елміз. Асқақтаған қан болса ордасын таппай білетін елміз. Дұрыс қой. Ешқандай жауды басындырмаймыз. Қыз бен ұлды қамасын тағып отырамыз. Сондықтан халқым жиналыңдар, келіңдер. Бірігуіміз керек негізі. Бірігуіміз керек. Ринат, я тебе не сгибаюсь. Я тебе не сгибаюсь. Я тебе не Қай уақыт алып кетті? Әкімшілік сотқа жеткен жерімізде, әкімшілік сотқа Жамбылдың сотына кіреміз деп тұрған жерімізден алып кетті. Әкімшілік соттың алдына. Құқық қорғаушылар, журналистер дәл қазір келіп жатыр, жиналып жатыр. Жамбылат Мамайдың жақтастары жиналып жатыр. Сәлем. Бостандық. Жамбылатқа бостандық. Жамбулаттың жақтастары жиналып жатыр. Адвокатты кіргізбей тұр, Жамбулат әлште. Білмейміз. Себебі Жамбулат алып кіріп кетті, бізді кіргізбейді, адвокатты кіргізбейді. Я смотрю, что думаю. Может, деньги объявить голоду? Anwar Ghazwanda. Jigiter. Hazır. Jambolat Mamay. Қазір ма? Құрметті халқым, құрметті елім, мына Жанболат баламызға көмек болайық, келімге. Мына жерден міне келіп тұрмыз, мен Астанадан келіп тұрмын. Маңайдан барлық жан жақтан келіп жатыр. Арамызда барлық қаланың өкілдері бар. Осы Жанболат баламызды қолдайды, бетін жүгін көтеріп жүрген жігітті ешкімге басындырмайық. Көмемізге көтеріп алып жүрейік қазақ халқы. Келіңдер, жиналыңдар, Алматы халқы. Тыңдап тұрсаңыздар, келіңіздер. Біз шырылдап міне мынау Қарасай дейді ме? Қарасай облысының жанында тұрмыз міне. Жанболат әкем сабақтастады мұнда. Кіргізбей жатыр адвокатты да. Жаңа ғана кіргізген жоқ. Заңсыз үйінен. Үйінен ба, көшеден ба, ұстап алған террорист па, ол шап беріп ұстап алып, машинаға тығып жүріп отырды, алып кетті. Мына масқара ғой. Бостандық! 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 Бостандық!
Жанболат Мамайдың жақтастары, Қарасай аудандық ішкі істер басқармасы. У меня обращение к новому президенту нашему Какаеву, да? Вот почему он, значит, наш новый президент Токаев, обращаемся к вам. Как вы стали президентом, вы обещали, что вы возьмете за демократизацию страны. У нас свободы слова будут в первую очередь доступными по Конституции, да, это же наше конституционное право, да. И то, что вы сказали с большой трибуны, да, на деле все делается по-другому. Народ у нас простой, казахский, да, и мы думаем, как так? Наш новый президент говорит одно, делает другое. Но не все же люди так подаемся таким провокациям. Теперь смотрите, мне кажется, кто-то специально такие действия направляет на подрыв вашей репутации и вашего авторитета. Как это можно понимать? Просто народ желает создать партию. Это право народа. 10 ноября народ Казахстана собирались в Астане и хотели избирать инициативную группу, ставить вопросы перед ЦИКом на референдум. Это был не каприз народа, это просто закон о референдуме поставлен так, мы по требованию закона собирались в Астане. Тогда тоже были такие противоправные действия. Если вы написали закон, создали так, вы требуете, что народ Казахстана должны собираться минимум по 30 человек на одной территории. А потом Вас препятствование, да? Сам был адвокат, как сделал это? Вы должны просто дать объяснение, почему вы были секретарем, вы работали в ООН, да, по правам человека. Это международная организация. А теперь почему человек, который сам стоял у истока, 9:30. Когда вы стали президентом, сейчас вот пошли такие массовые репрессии. Просто мы хотим ответа от вас, вот лично от вас. Вы просто объясните, почему? Мы хотим зафиксировать сейчас это. Адвокат ты как сбежишь от адвоката? По факту не предоставление информации. Дәл қазір қорғаушы Ерлан Қалиев пен адвокат Жанар Балғабаева ақпарат бермеу және адвокаттың кәсіби қызметіне кедергі жасау. Так, это как называется, каскелизм, да? Бойынша арыз жазып жатыр. Спасибо.
Қазір онда еңгаға берейін ба? Дәл қасы бұл. Алла. Аха, мен. Подполковник мазар. Средства массовой информации нормально? Кимбар? Давай. Прокуратураның представительдері келу керек. Одан кейін екінші ол обязательно Красный Крестің представителі келу керек. Официально қайтадан қайталап айтамыз. Міне осы жерде отырғандар, біз бәріміз аштық жариялаймыз. Аштық жариялайтынымыздың себебі Жанболат Мамай босатылу керек. Және де басқа жақтағы мына съезді бізді съезге келмесін деп қамалған ағайындарымыздың бәрі босатылу керек, және саяси тұтқындар босатылу керек. Бізге мына үкімет назар аудару керек. Басқа құқы, бұл заңды құқығымыз, біздің аштық үшін күштік құрылымдар бізге күш көрсетуге, яғни бізді мәжбүрлеп қолдарымызды бұрап алып кетуге ешқандай заң бойынша құқығы жоқ. Және де біздің ата заңымыз бойынша да Аштық!
дәл қазір Жанболат Мамайдың жақтастары Қарасай аудандық ішкі істер басқарманың алдында аштық жариялайтындарын мәлімдеді. Олар Жанболат Мамайдың бостандығын талап етіп отыр. Адвокат кіргізбей жатыр. Қызметіне кедергі жасағаны бойынша арыз жазып жатыр. Адвокатты бір сағаттан астам уақыт болды, бір жарым сағат болды адвокатты кіргізбей жатыр. Ал есеппен ұстаған түсіндіріп айтты ма? Жоқ, Жанболат повестка сұрап еді, повестканы әкелместен ештеңе түсіндірместен алып кетті. Ассалам алейкум. Мына қаладан Алматыдан келе жатқанда ана Қарасай деген не болады, тойхана болады, содан кейінгі сразу здание. Аплайхан 125. Кіргізді ма? Қайта-қайта айта беру керек. Мына жерде күшті құрылымдардың жаңағы ордасында тұрмыз ғой. Аштық жариялау деген заңдар бойынша біріккен ұлттар ұйымының заңдар бойынша және біздің ата заңымыз бойынша бұл біздің. Мен дәл қазір Жанболат Мамайдың жұбайы ретінде ақпарат бермегені үшін арыз жаздым. Қазір арызды тапсырамын. Қолдарыңызды бұралап кетті, бұл кеде істейтін шаруаларына онда құқықтары жоқ олардың. Надлежащий орган тіркеңіз, сізге телефон. Қазір ана ЕГРге кіреді, содан кейін біздің талаптарымызды орындау керек. Кіргізбей қойдыңыз ба? Да, дәрігерді бақылауға алу керек. Көрдіңіз ба, қалай сондықтан да бұл біздің Мен Жанболат Мамайдың әйелімі, мен арыз тапсырам. Заявление хочет сдать, а вот бүгін. Мен Жанболат Мамайдың әйелімі, мен арыз тапсырам. Қылмыс? Мен кімді күтем, неге күтем, мен арыз тапсырам. Қылмыс жасаған арыз түсірейін деп отыр мынау. Ішінде сол үшін міндет арқалап астыңдар. Мына кісіні ана қылмыс ретінде арыз жазып отыр. Мына екі қабат кішкентай ғана әйел адам сен немене атып кетеді дейсің ба, жарып кетеді дейсің ба, неге қорқасыңдар жіберуге? Сіздер құрметтеріңізсіз, бұл құзырлы мемлекет. Заң неге сақталмайды? Мен Жанболат Мамайдың әйелі ретінде ақпарат бермегендер үшін қарызды арыз тапсырайын десем, мені полиция бөлімшесіне кіргізбей тұр. Неге кіргізбейді? Мен түсінбеймін, не қылып тұрсың сен? Сен міндетің не, өзің білесің ба? Біз бастап кеттік. Жоқ. Ерлан аға, мен кіргізбеген ол қаншалықты заңды жалпы, мен әйелімін ғой. Сіз әйел, мына жерде әйел емессіз, сіз уже гражданин, который пишет заявление о возбуждении уголовного дела по факту совершения преступления. Мен кіргізбей тұр. Олдар РОВД сол үшін қаржыдылады. Сол үшін ол біздің не етіп отыр ғой. Как это вообще абсурд, это они до такой степени, что они отказываются принимать заявление от вас по факту совершенного преступления. Как это можно объяснить? Это вообще нонсенс. Так что вот здесь еще раз. Это все надо фиксировать. Мен қылмыс жөнінде арыз тапсырғым келеді. Менің азаматтық құқығым бар ма? Мен ай сайын сіздердің жалақыңыз үшін налог төлеймін. Мен қылмыс жөнінде ақпаратты тапсыруға, арыз тапсыруға құқығым бар. Сіз білесіз ба? Сіз ай сайынғы менің налог төлегенім арқасында жалақы аласыз. Мен сонда қазір маған қатысты қылмыс жасалып жатқан кезде сіздерге келіп арыздан алмаймын ба? Сонда олар арыз қабылдамайды. Сонда бізге полиция не үшін керек? Біз полиция не үшін асырап отырмыз? Мен міне қылмыс жөнінде арыз тапсырғым келеді. Мені кіргізбей жатыр. Нет, извините, если дежурный участковый выйдет, бұл жерде арызды қабылдайды. Ауаға шейін мені өлтіріп тастасашы, дежурный участковыйды күтіп тұрамыз ба? Зачем дежурная часть? Арызыңызды қарап. Иә. Иә.
еще он міндет ретінде тіркеу ретінде керек. Хотя не адекватный человек уже. Данное заявление должно движение часто зарегистрироваться и возбуждено до судебного следования. Ну, здесь указывается, да, потому что они не представляются. Они, ваши сотрудники, вы, наверное, наши сотрудники в отношении наших сотрудников не могут. Тем не менее, мы не знаем данной ситуации, кто они, что они. Это надо позвонить телефон доверия МВД. Что? Поэтому вы видите, кстати, обычно внимание, молодой человек, несмотря на то, что присутствует СМИ, он даже отказывается, смотрит на рабочем месте, отказывается. Отказывается писать себе, кто он, фамилия, имя, отчество, на нас. За первому требованию гражданина Республики Казахстан вы обязаны предоставить удостоверение в развернутом виде.